Армысыз, эфирде мәжіліс лайф. Бүгін бағдарлама ұжымы апта бойы парламентте қаралған заң жобаларымен депутаттар көтерген маңызды мәселелерге тоқталады. Студияда Жадыра Медетбек. Су тасқынынан зардап шеккен аймақтар парламент назарында. Мәжіліс депутаттарының екінші толқыны жағдайды бақылау үшін су басқан өңірлерге аттанды. Олар Абай облысы, Шығыс, Батыс, Солтүстік Қазақстан, Қостанай, Қарағанды, Атырау және Павлодар өңіріндегі жағдайды бақылап, жедел штаб жұмысына қатысуда. Ал Ақтөбе облысындағы су басқан ауылдарға барып, жағдайды көріп қайтқан депутат Мақсат Толықбаев, тасқынға тас түйін дайынбыз деген тараптар төтенше жағдайдың алдын ала алмай отырғанын сынады. Себеп салада сауатты маман тапшы. Сондай-ақ инфрақұрылымдық даярлық жұмыстарында да жолға қойылмаған. Әкімдіктермен жауапты министрлік арасында байыпты байланыс жоқ. Осылай деген ол, депутаттық корпус атынан үкімет басшысына сауал жолдап, ұсынысын жеткізді. Жоғарыда айтылғандарды ескере отырып, үкіметке келесі ұсыныстарды жолдаймыз. Қазақстандағы барлық өзендердің жағасының ерекше су қорғау аймағын 4 шақырымға дейін ұзарту. Және тұрғын үй салу, жер бөлу кезінде өзен көл су қоймасының жағасынан қашық әрі биік жерлерге қоныстандыру. Биылғы төтенше жағдай жарияланған жерлердегі шаруалардың барлық ауыл шаруашылық несиелерін төлеуді 3 жылға дейін шегеру мүмкіндігін қарастыру. Негізі мына су тасқыны бойынша біздің бірқатар өңірлерге барып депутаттарымыз сол халықпен бірге болып ортасында жұмыс істеп келді, нақты көмектерін көрсетіп келді. Менің ойымша осындай жұмыс керек, осы жерде отырып әңгіме айту емес. Сондықтан қазір мына пленарлық отырыс біткеннен кейін біздің тағы да бір топ сол су тасқыны болып жатқан өңірлерге депутаттар қазір шығады. Солай ғой? Да. Қазір шығып елмен бірге болады. Жылу желілерін бақылау әкімдіктерден атом және энергетикалық қадағалау мен бақылау комитетіне беріледі. Өйткені бұған дейін салаға бақылау жүргізетін әкімдіктер өздеріне жүктелген міндетті орындай алмаған. Жылу электр станцияларының ескіруі мен апаттың жиілеуі соған дәлел. Мәжілістің жалпы отырысында жылу энергетикасы туралы заң жобасы талқыланды. Яғни үкімет елдегі жылумен жабдықтау кәсіпорындарының қысқа дайындығын қазіргідей жергілікті әкімдіктердің баяндамасы бойынша емес, бір ғана жауапты комитеттің жұмысын қадағалау арқылы қамтамасыз етеді. Бұдан былай әр энергетикалық нысанға әзірлік паспортын жасау міндеті қойылмақ. Құжат желінің күзгі қысқы кезеңге дайындығын растайды. Ол жыл сайын арнайы комиссияның қорытындысы бойынша беріледі. Құжат мазмұны талапқа сай келмесе әзірлік паспорты берілмейді. Ал паспорт алу уақытылы орындалмаса 50-ден 1500 айлық есептік көрсеткіш көлеміне дейін айыппұл салынады. Бүгінгі таңда жылумен жабдықтау саласындағы заңнаманы сақтамау мәселесі ашық тұр. Нақтырақ айтсақ, жылу жүйелеріне заңсыз қосылу бөлігінде бұзушылықты жасағаны ұшық жауапкершілік жоқ. Бұл көптеген азаматтардың өмірі мен денсаулығына зиян келтіру мүмкін. Бүкіл салаға мониторинг жүргізу. Қазіргі уақытта сала жағдайына мониторинг жүргізу бойынша деректер жоқ. Осы құралды енгізу саладағы қазіргі жағдайды нақты түсінуге және сектордың одан әрі дамуын сапалы болжауға мүмкіндік береді. Ал депутат Данияр Қасқарауов елде электр нарығы дұрыс бақыланбайды деді. Әр трансформатор иесі жарықты ойына келген бағамен сатады. Оның айтуынша делдалдар қуат көзінен қыруар қаржы тауып отыр. Мысалы, Алматы облысы Кемертоған ауылында 160-тан астам жекеменшік қосалқы станция бар. 1 киловатт құны 28 теңге мен 47 теңге аралығында. Депутат жергілікті электр қуатын пайдалануды реттеуге шақырып, жаңа заңда делдалдар мәселесі қалай реттелетінін сұрады. Жекеменшік иелері трансформаторларға техникалық шарттарды, инженерлік желілерді жүргізуге қалай рұқсат алған? Электр қуатына қосылу құны 350 мың теңгеден 700 мың теңгеге дейін және одан жоғары екен. Электр нарығы бақыланбайды. Бұл электр қуатын ұрлау, жатып жер делдалдық емес пе? Кейбір жекеменшік иелері заңнан жалтарып ауылда тұтынушы кооперативін ашып жарық сатуда. Бұны қалай түсінуге болады? Такая проблема есть. Шынында да осыған дейін өңірлерде жекеменшік кәсіпорындар жекелеген подстанциялар салған. Олар меншік иелер болғандықтан бұл подстанцияларда бос электр қуаттарына қызмет көрсету мүмкіндігі бар. Олар реттелмейді, яғни баға келісім шартқа сай болады. Осыған байланысты белгілі бір қарама-қайшылықтар бар. Себебі тұтынушыларда басқа көздерден электр энергиясын алатындай балама жоқ. Қазір осындай активтерді бұл иелерден өңірлік жергілікті электр желілік компанияларға беру бойынша үлкен жүйелі жұмыс жүргізіліп жатыр.
Депутаттар жылумен жабдықтайтын делдал компаниялардың мәселесін көтерді. Болжам бойынша, әрбір делдал жылына кемінде 1 миллиард теңге пайда көрет. Елде 120-дан астам осындай ұйым бар. Олардың бір жылдық таза табысы кемі 150 миллиард теңге. Бірақ олар ешкімге есеп бермей, делдалдық қызмет арқылы табыс табады. Соңғы жылдары бәсекелестікті дамыту ұранымен нарық құрылымына энергия жабдықтаушы ESO халық арасында делдалдар деп аталатын ұйымдар енгізілді. Осы делдалдар ештеңе өндірмей, ешқандай инвестиция салмай, ештеңеге жауап бермей, балансында ештеңе жоқ, бірақ миллиардтаған қаражат пайда көруде. Пайда көрген ештеңе емес, олар халықтың қалтасына түсуде. Біздің ойымызша министрлік энергиямен жабдықтаушы ұйымдардың энергетиканы дамытуға қанша қаражат жұмсағанына талдау жүргізді ме, жоқ па, ол да белгісіз. Заң аясында депутаттар делдалдарды жоятын норманы мақұлдады, ал үкімет қаралып жатқан заң жобасы күшіне енгеннен кейін оны жүзеге асыру үшін тиісті нормативтік құқықтық актілерді әзірлейді. Альмира Оразбай, Мәжіліс Лайф. Ұялы байланыс бағасын бақылау мүмкін болмай тұр. Осылай деген мәжіліс депутаты Елнұр Бейсенбаев, елдегі операторлар тариф құнын негізсіз көтеріп отырғанын сынады. Айтуынша, кейінгі 2 жылдың көлемінде бұл көрсеткіш 90%-ға өскен. Мәселен, 2021-де 13, 2022 жылы 37%-ға көтерілген, ал былтыр қызмет ақысы 57%-ға қымбаттады. Шалғай аймақтарды интернетпен қамту өсі шатты аяқтап тұр. Елде 6290 елді мекен болса, оның 1500-ы мобильді интернетке жарымай отыр. Бұл жайлы мәжіліс қабырғасында депутат Елнұр Бейсенбаев айтты. 902 ауылда бір ғана байланыс операторы бар. Сәйкесінше ондағы халық таңдау құқығынан айырылып, сапасыз интернетті қымбатқа сатып алуға мәжбүр. Сондай-ақ депутат баға райын бақылау биліктің осынан шыққанын айтты. Бағаны асыра сілтегендерге 2017 жылдан бері мемлекеттік реттеу жасау мүмкін болмай отыр. Үкімет байланыс нарығын монополиядан арылту шараларын қолға алу керек. Екінші, ұялы байланыс пен интернет сапасын арттыру, бүкіл өңір мен ауылдық елді мекендерді толық интернетпен қамтамасыз ету шараларын қабылдауы тиіс. Осы ретте мүлдем мобильді интернет жоқ. 1432 ауылға желіні жеткізу бойынша нақты жол картасын даярлауымыз қажет. Елдегі малдаргерлері мардымсыз жалақы алуға мәжбүр. Осылай деген мәжіліс депутаты Жигули Дайрабаев ветеринариядағы мәселелерді көтерді. Айтуынша, салада инфрақұрылым тұралап тұр. Талапқа сай әр ауылда мал клиникасы мен дәріханасы болу керек, ал ол бізде жоқтың қасы. Салдарынан кесел көбейіп індет жайлап барады. Сондай-ақ депутат веткомитетке бір жылдан бері басшы табылмай тұрған, тиісінше қордаланған мәселенің шешілмей жатқанын сынады. Ветеринария саласындағы мемлекеттік монополияны мейлінше қысқартып, осы салаға жеке капиталдың келуіне жағдай туғызу керек. Аурудың барлық түрлерімен күресу және де мал басын сәйкестендіру жұмыстары әлемдік тәжірибеге сәйкес мал иесінің есебінен жүргізілуі тиіс және фермерлердің шығынын өтейтін мемлекеттік қолдау болуы қажет. Екіншіден, ветеринарияға қатысты заңға өзгерістер мен толықтыруларды тез арада парламент мәжілісіне енгізіп, әр ұсынысты тенақты талқылап, уақытылы қабылдауға жұмыс атқару қажет. Спортта серпіліс бар, ал туризм тұралап тұр. Себебі қос бағытты дамытуға арналған қолдау қоры тек бірінші салаға қаржы құятын көрінеді. Бұл жайлы мәжіліс қабырғасында депутат Нұргүл Тау мәлімдеді. Айтуынша, атаулы қордың қазынасынан 2021-2022 жылдары спортқа 51 миллиард теңге қаржы қаралған, ал туризм тысқары қалған. Осы орайда депутат турист тарту ісін қолдау үшін бөлек қор ашу керектігін ұсынды. Бүгінгі таңда саяхаттаудың танымал түрі болып табылатын кеме круиз саласында өзгерістер жоқтың қасы. Дегенмен Қазақстан үшін Каспий теңізі бұл саланы дамытуға жақсы мүмкіндік береді. Осыған қатысты Ақтау портында теңіз вокзалын салу және инфрақұрылымды құру мәселесін қарастыруды сұраймын. Бесіншіден, қазақстандық туризмнің тартымдылығына көп көңіл бөлу керек. Осыған қатысты CNN, Euronews, BBC телеарналары, Netflix, Amadeus ағындық алаңдарымен ынтымақтастық орнатуға шақырамын. Сондай-ақ мәжіліс мінберінде тұрғын үй түйткілі, мал қырғыны, мүмкіндігі шектеулі жандардың мәселесі көтерілді. Енді жауаптылар бұл сауалдардың шешімін табуға міндетті. Шеріне Жалғасбекұлы, Мәжіліс Лайф. Мемлекеттік сатып алу арқылы алынатын тауарлар мен қызметтердің бағасына емес, сапасына басымдық беру көзделіп отыр. Процестер жеңілдетіліп, бюрократия азаяды. Нәтижесінде мемлекеттік сатып алу рәсімінің жалпы ұзақтығы 2 айдан 1 айға дейін қысқарады. Сондай-ақ құрылыс жұмыстарына қоғамдық мониторинг жүргізіледі. Мәжіліс мемлекеттік сатып алу туралы заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдады.
жалпы заң нормаларын қайта қарау бірнеше жылдан бері көтеріліп келе жатқан өзекті мәселе. Мемлекет басшысы саланы түбегейлі реформалауды тапсырған болатын. Себебі мемлекеттік сатып алу барлық әлеуметтік маңызды жобаны жүзеге асыруға тікелей әсер етеді. Депутаттардың айтуынша, жаңа заң жергілікті жерлерде туындайтын түйткілді мәселелердің шешілуіне оң ықпал етеді. Заң жобасының жаңа жылдықтары жайында депутат Мұқаш Ескендіров толығырақ айтып берген еді. Сұхбаттан көрейік. Мұқаш Зұлқарнайұлы, сұхбат алаңымызға қош келдіңіз. Мемлекеттік сатып алу елдің дамуына тікелей әсер ететін күрделі саланың бірі ғой. Саланы жетілдіруді ең алдымен неден бастауға жетті деп ойлайсыз? Бұл мемлекеттік сатып алу бір жағынан бюджетіміздің шығын жағынан ғой. Негізінде әлеуметтік салалардағы қаржыны игеру саласы болып есептеледі. Сондықтан әрине соңғы жылдардағы болып жатқан барлық сындардың арқасында болса жаңа заңды мемлекет басшысы қайтадан қарап, қайтадан өңдеп, осы бүгінгі заманға сай өңдеу қажеттілігі туды. Ең бірінші, мынау қаржы тәртібін орнына келтіреді. Себебі бізде мынау жемқорлық, сыбайластық, оның барлығы осы мемлекеттік сатып алуда еді. Оны халық та біледі, оған қатысушылар да біледі, жаңағы үкімет мүшелері де біледі. Сондықтан соның бәрінен арылу үшін ең бірінші мынау қаржы тәртібін орныға келтіру үшін менің ойымша бұл заң іске қосқанда сол проблемаларды шешеді. Бұл жерде тәртіп болу керек, бұл жерде жаңағы жемқорлық болмау керек. Сондықтан әр тиын орнымен жұмсалу керек деп ойлаймын. Саладағы проблемалардың бірі бұл рәсімдердің ұзаққа созылуы. Осы ретте қандай да бір регламент қарастырылды ма? Барлығы белгіленді. Енді бұл конкурстардың, тендерлардың ұзақтығы бұл ең үлкен проблемалар болды. Сондықтан қазіргі нақты ресми екі айдың түрінен қазір 29 күнге, шын айтқанда бір аймен шектеледі қазір. Сондықтан барлық конкурспен бірге өткізуге дейін барлығы сол 29-30 күннің аясында бітеді. Сондықтан менің ойымша бұл өте ыңғайлы и өте де жаңағы біздің экономикамызға, бюджетке менің ойымша салмақ түсірмейді. Сондықтан жаңа айтып отырмын ғой, өзінің тәртібіне бұл ең біріншісі жаңағы осы тендерлардың ұзақтығын қысқарттық. Өңірлерде мемлекеттік сатып алу кезінде жергілікті кәсіпорындарды қолдау бағытында қандай нормалар қарастырылған? Былтырдан бастап қаржы министрлігі рейтинг балдық системамен жаңағы конкурстарды, тендерларды өткізіп жатыр. Менің ойымша бұл өте жақсы нәрсе. Ол жерде мынау құрылыс компанияларының оның жаңағы жобалау жұмыстары, өзінің құрылыс монтаждық жұмыстары барлығы жаңағы жеңімпазды анықтау үшін ол жерде рейтинг балдық системасы бар. Оның ішінде жаңағы біріншісі салық төлем көлемі, екінші олардың тәжірибесі, және де олардың жергілікті жерде орналасқандық жаңағы өздерінің, мысалға егер сол регионда ұтып алатын болса, сол жерде өзінің бал жаңағы оған плюс қойылады. Сондықтан барлық нелер қазіргі кезде осы заңның төңірегінде қаралды деп айтуға болады. Сондықтан енді ар жағында олардың біздің конкурсты тапсырушылар бар, өткізушілер бар, және олардың жаңағы жұмыстан қалуда болатын бар, солардың жауапкершілігіне сенеміз деп ойлаймыз. Мемлекеттік сатып алуда жеңімпаз атанып, бірақ міндеттемелерін сапасыз орындайтын, шала орындайтын мердігерлер бар. Салдарынан әлеуметтік нысандарды тапсыру мерзімі кешігеді, сапасыз орындалады. Осы бағытта қандай да бір тетіктер, қадағалау тетіктері бар ма? Ең көп себептері жаңағы әрине тендерді ұтып алғаннан кейін олардың жаңағы қаржы мәселесі бар, уақытылы қаржы төлемеген мәселесі бар, одан кейін жаңағы сапасы орындаған мәселесі бар. Солардың барлығы ескерілген. Сондықтан егер де олар жаңағы тендердің, конкурстың мерзімін сақтамаса, сапасыз болса, ол жерде барлық жаңағы айыппұл төлейтін жаңағы оның бәрі көрсетілген. Сондықтан және де егер де жаңағы жеңіп алған мердігерлер өзінің жұмысын
жауапкершілікпен орындамай жататын болса, олармен жаңа шартты бұзуға, оларды жаңа сенімсіз жаңағы мердігерлердің тізіміне енгізуге, егер оны жаңа тапсырыс берушілер орындамайсын ба, оларға да жаза қолданылады. И жаңағы мердігерлерге де оларда өздерінің жаңағы ақшалай да жаңағы сондай жаза қолданылады. Сондықтан оның барлығы бұл заңда қарастырылды. Тағы да бір айтатын нәрселер бар. Біз анау бұл заңда қоғамдық бақылауды енгіздік. Жаңа қазіргі анау қоғамдық бақылау жөніндегі заңның аясында бұл жерде мынау мердігерлердің олардың графигін, олардың жаңағы істеп жатқан жұмыстарының сапасын бәрін қоғамдық бақылауға болады. Және де бізде мынау бір көзден сатып алу мәселесін де шештік. Көптеген жаңағы ұсыныстар бүгін келіп жатыр. Бүгінде мынау ұлттық палата кәсіпкерлерімен кездестік. Олардың жаңағы біз енді мысалға егер мердігер ұтып алатын болса, оның жаңағы мынау қосымша өзіне мердігер алуға тек қана 30%-дан аспасын деп жатырмыз. Бірақ жаңа кәсіпкер айтады, жоқ, 30-дан 30 аз 50-ге дейін дейді. Сонда әртүрлі сұрақтар бар, соның барлығы менің ойымша бір ай, сол бір жарым айдың ішінде екінші оқылымға дейін қарап, сол заңды уже сенатқа жіберуге біз ынталанамыз. Мұқашлық арнайылы, сұхбатыңызға көп рахмет. Рахмет үлкен сіздерге де. Алдағы жалпы отырыста жолдағы көлік қозғалысын реттеуге қатысты заң жобасы бірінші оқылымда қаралмақ. Депутаттардың бастамасымен әзірленген құжатта қозғалтқыш көлемі 50 текше сантиметрден кем мопедтерді мемлекеттік тіркеу көзделеді. Сондай-ақ олардың жүргізушілерде қойылатын талаптары күшейеді. Жергілікті атқарушы органдарға скутерлерді пайдалану тәртібін айқындау бойынша құзырет беріледі. Жол қозғалысы қауіпсіздігін цифрландыру аясында сертификатталған арнайы бақылау өлшеу құралдары мен аспаптарын пайдалану тәжірибесі кеңейтіледі. Сондай-ақ отырыста Қазақстан мен Қырғыз үкіметтері арасындағы Қарасу және Ақтілек автожол өткізу пункттері ауданындағы индустриялық сауда логистикалық кешен қызметін құру және реттеу бойынша келісімді ратификациялау туралы заң жобасы қаралады. Осы аптада парламент қабырғасында көтерілген маңызды ақпараттар легі осындай болды. Эфирде қайта кездескенше. Thank you.